Қан қысымын өлшеу жарақат алғандағы алғашқы медициналық көмек және оқыс жағдай кезінде көрсетілетін реанимациялық шаралар. Бүгін облыс орталығында шын жүректен алғашқы көмек атты республикалық акция өтті. Шараясында жергілікті студенттер алғашқы медициналық көмек көрсетуді үйренді. Тілшіміз Мағжан Ахмадина баяндайды. Шын жүректен алғашқы көмек республикалық акциясына қатысушылар тәуелсіздік стелласының маңына жиналды. Ең алдымен акцияға қатысушы жастарға медициналық колледж студенттері мен оқытушыларынан құралған топ өкілдері түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Жаралар артериялық және венозық болып екіге бөлінеді. Мұнда ең алғашқы көмекті осы қай түрге жататын екен жараны анықтап алу керек. Артериялық жара болғанда ең қауіпті жара болып табылады. Мұнда алдымен бинтті орап, бинттің үстіне эсмарк жүгітін салу керек. Жүгітті мұнда жаз кезінде 2 сағатқа, ал қыст кезінде 1 сағатқа салынады. Және жүгітті салғанда бұл жүгіттің қасына салған уақытын белгілеп қою керек. Жүгіт салғаннан кейін бұнда жараны спирт қосылған ерітінділермен абрабат кету керек. Шараға қатысушылардың бірі Махаббат Сарыбай. Гуманитарлық техникалық колледждің бірінші курс студенті өзіне көрсетілген реанимациялық шараларды енді өзі жасап байқауда. Өйткені ол оқыс жағдайда зардап шеккен адамға уақытылы көмек көрсетілсе, оның өмірін сақтап қалуға болатындығын біледі. Бүгінгі шара кезінде мен адамды қалай ес-түссіз кезінде құтқару туралы үйрендім. Егер де ол ес-түссіз жатса, оның пульсін тексереміз. Әрбір адам осындай жағдайға тап болуы мүмкін, сондықтан да біз осы көмекті жақсы білуіміз керек. Бір сәтке болсын, дәрігерлердің рөлін атқарып көрген жастар ақхалатты абзал жандардың жұмысы қаншалықты қиын екендігін сезінді. Өйткені көп жағдайда адам өмірін сақтап қалу осы алғашқы медициналық көмектің сапалы көрсетілуіне байланысты. Шараны ұйымдастырушы ассамблея өкілдерінің айтуынша, бұл тұрғындар арасында әлеуметтік жауапкершілікті арттырып, адам өмірін сақтауда баршамыздың көмек көрсете білуіміздің маңызды екендігін ұғындырады. Тағы жастардың сауаттылығын арттыруға сеп болады. Ал акцияға белсенді қатысқан әр азамат құрмет грамоталарына ие болды. Мағжан Ахмадина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.